Автопарктерді субсидиялауға бөлінген қаражат қайда жұмсалды? Үкіметтен бөлінген 100 миллиард теңгенің сұрауы кімде? Депутатты алаңдатқан жолаушылар тасымалы елдің қай өңірінде тығырыққа тірелуі мүмкін? Бұл туралы бүгін басты тақырыпты айтамыз. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрам Гүлмәдәлі және бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақтарымыз таныстыра кетейін. Дәл осы депутаттық сауалдың авторы Серік Ерубаев мырза, парламент мәжілісінің депутаты. Қайырлы кеш. Науат Азамбаева ханым, бұл кісі CTS жұшысының ресми өкілі, я? Сүнікті болушын айта кетек, Астана қаласындағы, осы елордамыздағы автопарктердің қызметін үйлестіруші компанияның өкілісіз, я? Енді негізгі сауал, Сергаға өзіңізден бастасақ, я? Кешегі депутаттық сауалыңызға сүйенетін болсақ, еліміздің бірнеше өңірінде қазірге ереуілге шығып отқан автопарктер бар. Ол Ақтөбе, Шымкент және Петропавл қалаларында, я? Бұл жердегі негізгі түйткіл, негізгі мәселе неде? Негізгі мәселе автопарктердің негізінде бұрыннан бері жоспарлы пайдасы аз тасымалдаушы компаниялар. Сондықтан сәуірдің 21-ші жұлдызында мен осы сұрақты зерттеп Қазақстан бойынша біздің Ақжол партиясына келіп түскен неше түрлі Қазақстанның түкпір-түкпірден келіп түскен хаттарға манағы жүгініп зерттеу жүргізгенбіз. Сол кезде белгілі болды, Қазақстанның осы тасымалдаушылардың ортасында үлкен бір келіспеушілік бар, ана үкіметпен, өздерінің әкімшілікпен, болмаса мына министрлікпен деген сияқты. Содан депутаттық сауал жасаған болатынбыз. Ол біздің фракцияның атынан. Бұл сауалдан кейін жазғы уақытта біздер сайлаушылармен кездескен уақытта осы сұрақтарды өзімнің жасаған сауалдарым жөнінде көп сұрақ болған кезде осы тасымалдау автобус тасымалы жөнінде ондай бір әлдеде ахуалдар бар екен, көп нәрселердің шешілмей отырғандар екен өзім көзім жетті. Оның үстіне жаңағы әрбір өңірлерде шығып отырған манағы ереуілге шығып отырған автопарктердің автобус жүргізушілері, олардың ар жағында олардың жалақыларының уақытында алмауы, олардың жұмыстары уақытының ұзақтығы, қиындығы деген сияқты, соның бәрін зерттеп қарағанда біздерде барлық өңірде бірдей жақсы жұмыс жасап жатырған жоқ үкіметпен, мына тасымалдаушылар, кәсіпкерлер. Біздің партия өзі кәсіпкерлерді қолдайтын партия ретінде осы жағдайдан тыс қалмадық. Оны әбден банағы тасымалдаушылармен, кәсіпкерлермен кездескен кезде субсидия бөлінген. Мен өз қарабасын фракциямен ақылдасып банағы хат жолдаған болатынмын. Сонда біздің министрліктің берген жауабында, Скляр премьер-министрдің берген жауабында 100 миллион миллиардтың үстінде ақша бөлінді. Неге бөлінген болды? Субсидияға, иә? Субсидияға бөлінген болды. Оның ішінде тағы да алға қарай жаңадан автобустар алып, өңірлердің жұмыстарын оңалту үшін тағы 57 миллиард үстінде ақша бөлінеді деген осы жылдың, осы алдымыздағы 22-24 жылдың бюджеттің бекіткен уақыты. Соңында қараған кезде кейбір бұл ақшалар адресатқа дейін жетпейтін дегеніне көзіміз жетті. Яғни мемлекеттің тарапынан субсидия бөлінеді, бірақ бұл өзінің жаңағы тиісті діттеген жеріне жетпейді. Нәтижесінде жаңағы үш қалада автопарктің жаңа жолаушылар тасымалының жүргізушілері, яғни автобустың жүргізушілері ереуілге шығады. Енді осы мәселеге қатысты сіздердің құзыреттеріңізде тек қана сауал жолдайсыздар, білім бойынша. Бірақ дегенмен әкімшіліктердің тарапынан қандай да бір реакция болды ма осы мәселеге байланысты? Жаңа ереуілге шыққан мәселен автобустың жүргізушілеріне қатысты. Ол сұрақты біздер әлі әкімшілікке хат жазып жауабын күтіп отырмыз. Ол жерге әрбір адресатқа барып жүретін енді былай қарағанда уақытымызда болмайды ғой. Сондықтан барлық жерде Қазақстанда бұл тасымалдау жұмысы шамалы деп айтуға болмайды. Мысалы қарағанда Шымкент қаласында, Атырау қаласында өте жақсы жолға қойылған. Астана қаласында мен естігенімше осындай жақсы жолға қойылған, ол әкімшіліктердің жұмыс жасауына, қарым қатынастарына байланысты деп ойлаймын мен. Түсінікті. Науат ханым, өзіңізден сұрай кеткім келеді енді, осы тұста. Енді бұл жерде сіздерде осындай проблема бар ма? Елордада или мұндай проблема жоқ па? Және субсидияның төлеу реттілігі қалай жалпы?
қазіргі таңда Елордамызда 6 автобустық пар жұмыс істейді, қызмет етеді. Ол күнделікті 869 автобус линияға шығады. 1041 автобус бар Астана қаласында. 2020 жылы тағы 100 автобус алынған болатын, электробус. Енді қала әкімі Алтай Көлгенов тағы 100 автобус алынады осы жылы инвестициямен. Субсидия қазіргі таңда бәрі толықтай, қарыз жоқ әкімшілік тарапынан тасымалдаушыларға. Субсидия бәрі жақсы төленеді. Субсидияның төлеу негіздері қандай? Қазіргі таңда бізде екі тариф бар, ол бекітілген тариф. Біздің жолаушыларымызға 90 теңге 2014 жылдан бастап 90 теңге төлеп келе жатыр, және есеп тарифі бар. Ол дегеніміз, біздің жолаушылар 90 теңге төлегенмен оның өзіндік құны 3 есе қымбат болып келеді. Жыл сайын дистоплива дейміз, оның бағасы өседі, жүргізушілердің да жалақысы өседі. Сол себептерден жылдан жылға субсидияның мөлшері өсе келеді. Соған байланысты қазір Елордамызда субсидиямен бізде проблема жоқ. Нават ханым, мен сұрап тұрғаным, жаңа өзіңіз студия сыртында айтып қалдыңыз. Мысалы, әрбір жолаушы, жүрген жолаушыға, сол тіркелген, яғни, жүрісі тіркелген жолаушыларға мемлекеттің тарапынан субсидия беріледі дедіңіз. Бірақ бұл пандемияның кесірінен қысқарды. Бұл автопарктерге қандай да бір кесірін тигізді ме өзінің? Әрине, себебі әр валидацияға субсидия төленсе, карантиннің алдында, карантиннің шараларының алдында 750 мың жол жүру болса, қазіргі таңда 550 мың, ол 200 мыңға кем. Сондықтан олардың субсидиялары да азырақ болады. 2018 жылы сараланған тарифті енгенге дейін 300 мың болатын жол ағыма. Оның себебі неде? Сараланған тариф жоқ болды. Жолаушылар қолма-қол төлеп, жүргізушілерге және кондукторларға олар қалтасына, кейбіреулері қалтасына салады сол 90 теңгені. Сол себептен біз жол ағымын нақты білмейтін біз. Сонда 300 мың деп келеді. Ал 2018 жылдан бері сараланған тариф енгеннен кейін 100% қазір нақты санды біз көріп отырмыз. Ол 550 мың қазіргі таңда. Енді өсіп келе жатыр жол ағымы. 42 ай келді, 630 мыңға дейін жетіп отыр. Жолаушылардың саны, яғни жолға шығатын? Саны, олардың жол сапарлары. Жол сапарларының саны. Бір жолаушы 2-3 рет жүре алады. Енді қандай мәселе бар? Өзіңіз білесіздер, балалар 18 жасқа дейін тегін жүреді. Сосын бізде көп балалы аналар. Жеңілдігі бар азаматтар да бар. Ол көп балалы аналар, зейнеткерлер, мүгедектер, мүгедектермен қасында жүретін сопровождающий сол кісілерде олар да тегін жүреді. Енді түсінікті. Осы жерде айта кетейін, 2018-2020 жылдарда бюджеттен автопарктерге бөлінген қаражат көлемін көрсеттік. Автопарктерді субсидиялауға мемлекеттен 100 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлініпті. Қазақстан бойынша. Ел аумағы бойынша. Және лизингпен жаңа автобустар сатып алуға 57 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініпті. Енді өзіңізден сұрай кеткім келеді, Серік мырза, енді хабардар шығарсыз, жақында осы жаңа автобустарға қатысты біршама желіде әртүрлі проблемалық сұрақтар көтерілді. Әсіресе ол Санжар Бұқаев деген блогердің тарапынан көтерілді, оны білетін шығарсыз. Осыншай көлемдегі қаржы бөліп жатқан кезде біз неге автобустарымызды өз елімізде тек қана құрастырумен айналысамыз, неге оны шет мемлекеттен, яғни Қытайдан дайын күйінде алып келеді деген сияқты, Сарық автопром қатысты біраз мәселелер көтерілді. Аталған мәселелерге байланысты сіздердің тараптарыңыздан қандай да бір сұрақтар көтерілді ме, әлде бұл сұраққа тиіскен жоқсыздар ма? Мен көтерген сұрағым ол әлеуметтік сұрақ болғасын. Автобус тасымалымен олмен қолданатын қарапайым халық. Сондықтан біздер енді қарапайым халықтың жағдайын ойлағандықтан осы сұраққа келіп тоқтағанымызда осыдан болған біздің фракцияның. Сондықтан ар жағында бұл автобустардың қалай құрастыратыны, қалай жиналатыны біздер оған зерттеу жүргізген жоқпыз. Оның өзінің құзыретті органдары бар ғой. Біздің тарапымыздан жергілікті өндірушілермен жұмыс жасау керек деп ойлаймыз бюджеттің ақшасы. Енді бұның қандай шешу жолы бар? Жаңа сіз айтып отырған бюджетті негізі әкімшілік бөлу тиіс қой автопарктерге. Мұның бір себебі пандемия деп айтылуы мүмкін әкімшіліктердің тарапынан. Сіздіңше мұның себебі неде? Пандемия бұл тек қана бір қалада, екі қалада емес, Қазақстанда емес, бүкіл дүние жүзінде болатын пандемия. Біріншіден. Екіншіден, менің ойым,
мен фракцияның атынан сөйлегесін, фракциямыздың ойымыз, біздің бұл Қазақстанның түкпір-түкпірінде проблемный сұрағы емес қой. Сондықтан шешіліп жатқан қалалар бар. Значит, ол дейтін жұмыс жасауға болады, бұл программыны қолдануға болады деген сөз. Сондықтан тек кейбір-кейбір қалаларымызда манағы ұйымдастырушылықтың жоқтығынан деп ойлаймыз. Сондықтан осы біздер әрбір енді адресатқа, әрбір қалаға барып тексермей осы сұрақты көтердік. Ар жағында енді министрліктер өздері шешетін шығар, әкімшілермен бірге жұмыс жасап, администраторлармен. Бұл ақшаны дұрыстап пайдалану керек деп ойлаймыз. Түсінікті. Енді мына мәселені сұрақ кеткім келеді. Жаңа сіз айттыңыз, республиканы аралап, сол уақытта осы мәселемен кездестік, иә, халықтың тарапынан көп айтылды дедіңіз. Халықтың қазіргі автобустардың жүру құнына, автобустарда жүру құнына, жалпы қоғамдық көліктерде жүру құнына көңілі тола ма? Енді қанша адам бар, сонша пікір болады. Сондықтан енді пікірдің әртүрлі болып жатады енді. Бірақ ендігі ең үлкен проблема, біздер үлкен шешу керек деп, осы проблемаға біздер келіп шүйіліп шешіп жатырмыз. Ал енді неше түрлі кейбіреулер ол бағамен жаңағыдай уақытында алып, өздерінің ғана абонементтерін алып отыратын болса, уақытында тиімділі болады. Кейбіреулер оны алмай тікелей төлейтін болса, сол жерде кішкене қымбаттау тариф болады. Сондықтан ол енді ол сұрақ қатты өзекті емес деп ойлаймын. Баға мәселесі. Нават, сіздің пікіріңіз? Менің пікірім 7 жыл бойы 90 теңге бір тариф бір қалыпты болғаннан кейін ол өте жақсы, өте тиімді құн деп ойлаймын, баға деп ойлаймын. Себебі 7 жылда көп нәрсе қымбаттады. Көп нәрсе қымбаттады, бірақ осы өзгерген жоқ, иә? Сол өзгерген жоқ. Қалай 90 теңге болды, қоғамдық көліктерде жүру құны сол күйінде келе жатыр, иә? Енді осы жерде туатын мәселе, ол сіздерде бірнеше қалаларда осы мәселе көтерілді, осыған дейін төлеу жүйесі, иә? Төлеу жүйесіне қатысты қазір келіп түсетін арыз шағымдардың саны қысқарған шығар. Иә, әрине қысқарды, себебі қазір 100% біздің жолаушылар көлікті картамен төлейді, немесе QR-кодпен жаңағы өзінің мобильдік қосымшамен төлей алады. Қазір ақшалай деген ол ұмытылды. 100% қазір электронды жүйеде біз жаңағы информационный системді көріп отырамыз. Осыған қатысты біз тұрғындардың пікірін тыңдаған едік. Тұрғындардың арасында мәселен мына мәселе көтеріліп жатыр, яғни Астанаға елордамызға келетін қонақтардың саны көп, иә? Сәйкесінше ол қонақтар осы уақытқа дейін, мысалы, карта алып үлгірмеуі мүмкін, немесе сәйкесінше ол картаны бір жерден барып алу керек деген сияқты, иә? Сол жағынан келген кезде қаржы, ақша түрінде төлеуге мүмкіндігі бар жолаушылар бар, бірақ олардың жаңа сіз айтқандай қосымшалары болмауы мүмкін, карта жасауға мүмкіндігі болмауы мүмкін деген сияқты. Осы мәселемен жиі кездеседі екен. Соған қатысты арыз шағымдар болды ма, және бұл мәселе қалай шешімін табуда? Әрине, ондай шағымдар да келіп түседі. Бірақ қазіргі біздің қазақстандықтарда 80% шығар Каспи кезет деген қосымшалар бар. Бар, иә. Оған дейін бізде смс-ті болатын. Ол кнопкамен де жібере салатын. Қазір ол мәселе тыйым салынды, себебі бізде қоям дейміз ғой, олар көбейіп кетті. СМС оплатын жоқ, тыйым салғаннан кейін бізде 30%-ға жаңағы төлем ақылары көбейді. Сол ол өте үлкен мәселе. Ендігі жылы 2022 жылдан бастап бізде тағы бір функция пайда болады, ол банктік картамен жаңағы валидациядан өтуге болады. Банктік карта арқылы? Иә. Ол 2022 жылы біз жобалап отырмыз. Осындай мүмкіндік келгеннен кейін осындай шағымдар азаяды деп үміттенеміз. Түсінікті. Елімізде тіркелген көліктің санын беріп отырмыз. Жалпы саны 4 520 000 көлік тіркелген екен. Қазір оның ішінде енді қоғамдық көлік, яғни автобустардың саны шамамен 67.9 000 екен, 1.5%, яғни жеткілікті ма? Енді сіз өзіңіз Астанаға қатысты болғандықтан елордаға нақты Нұр Сұлтан қаласындағы қоғамдық көліктердің саны жеткілікті ма? Бұл мәселе ең басты мәселе емес, себебі ең басты мәселе бізде жүргізушілердің тапшылығы. Қазіргі таңда 759 жүргізуші жетіспей жатыр бізге. Қазір қанша 100 автобус, 200-500 автобустағы қалсақ та, ол автобустарды біреу жүргізу керек. Өзіңіз білесіз, 21-ші ғасырда көптеген мамандықтар кетіп бара жатыр. Осы мамандықтардың бірі ол жүргізушілер. Қазір жастар жүргізуші болып жұмыс істегісі келмейді. Себебі өте ауыр жұмыс.
енді қазір үлкен кісілер айдаватыр біздің автобустарды. Жоқ, сәйкесінше айлық жалақыста ауыр жұмыс болғаннан кейін жақсы болу керек емес пе? 300-400 мың теңге алады біздің жүргізушілер қазір. Ол өте жақсы. Сонда да таппай жатсыздар, иә? 300-400 мың теңгеге. Әлде сіздерде қандай да бір қойылған критерийлер бар? Иә, дұрыс айтасыз. Сол өте қиын критерийлер. Мәселен, категория D алу үшін 5 жыл жүргізуші болу керексіз. Қазір осындай жастарды табу өте қиын. Себебі жүргізуші қаншама жанды тасымалдайды. Ең басты, ең самый дорогой деп ценны ол адамның өмірі. Сол себептен жүргізуші ол біріншіден өзінің ісінің маманы болу керек және қазір айтады, 5 жыл тәжірибесі болу керек. Көлік жүргізген тәжірибесі. Міндетті түрде қоғамдық көлік жүргізген тәжірибесі болу керек па, әлде кез келген көлік? Міндетті түрде. 5 жыл бойы ол жолаушыларды тасымалдау несі болу керек. Түсінікті. Бізді көріп отырған экранның сыртындағы, көк жәшіктің сыртындағы көрермендерге онда осы эфирді пайдаланып айта кетейік. Мүмкін басқа өңірлерден, иә, көріп отырған азаматтар болса, хабарлама жасап жатырмыз. Иә, басқа өңірлерден бізді көріп отырған азаматтар болса, мына Науатхан келіп отырған кәсіпорынға кәдімгі кәсіби қоғамдық көлік жүргізушілері керек, иә? Айлық жалақысы 300-400 мың теңгенің көлемінде деп айттыңыз, иә? Иә, бұл тамаша мүмкіндік деп ойлаймын. Мен біздің бағдарламамызда онда жиі болып тұрады негізі. Сол себепті айта кетейік, тамаша мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Енді автопарктер мәселесіне қайтып оралатын болсақ, осы уақытқа дейін мына көлеңкелі экономикадан шығара бастаған кезде автопарктердің тарапынан бір қарсылық болды, иә? Қазіргі таңда автопарктердің көзқарасы, жалпы жұмыс, осы жұмыс процестеріне кірігуі қаншалықты деңгейде, олардың табатын табысы, пайдасы жеткілікті ғой демек, иә? Иә, әрине, қазір тасымалдаушылардың көзі жетті. Иә. Себебі сараланған тариф енгеннен кейін 1000-ға жуық жүргізуші кәдімгідей жұмыс орнын тастап кетіп қалды. Кетіп қалды. 1000-ға жуық. Себебі тиімсіз болып кетті. Қаншама билеттің құны олардың қалталарында қалып, олар енді осындай көлеңкелі экономиканы жойғаннан кейін оларға тиімсіз болып кетті. Сол өте үлкен мәселе болатын, қазір енді шешіліп бара жатыр бірде-бірде. Бірте-бірте шешіліп бара жатыр. Демек, автопарктер бәрібір сіздермен жұмыс істеуге құлықты, өйткені мемлекеттің тарапынан түсетін субсидия арқылы пайда табады, иә олар? Иә, иә, дұрыс айтасыз. Түсінікті. Бізде аз ғана уақыт қалды. Серік мырза, алып қосарыңыз бар ма бүгінгі айтылған мәселеге байланысты? Енді алып қосарым, бұл өте әлеуметтік шаруа болғаннан, сондықтан бұны дейтін үкімет тарапынан жақсы дұрыс жағынан қарап, бұл проблеманы шешетін болса, біздің мына жасаған сауалымыздан бір халқымызға, қарапайым халыққа бір келетін пайда болса, олар жеңілдік болса, жаңағыдай бір қаным айтқан сияқты, әрбір өңірде осындай қылып ұйымдастырса, субсидия, лизинг болмайтын болса, мына қоғамдық тасымалда ол убыточный болып тұрады. Сондықтан соны орнына қою керек, ұйымдастыру керек тұрса. Дұрыстап ұйымдастыруға байланысты бәрі, иә? Енді сіздің айтып отырғаның жаңағы үш өңірге ғана қатысты мәселе ғой. Үш өңірге емес. Бұл үш өңірде ереуілге шыққан жүргізушілер. Ереуілге шықпай өздерінің ішіндегі өздерімен өздері жүрген өңірлер әлде де бар. Атап өткеніміз де ереуілге шыққан елдер. Мәселен, қай өңірлер? Мәселен, Семей. Иә. Бізге келіп түскен. Тағы да енді әбден бір ереуілге шығып, ере бір хат жазбағасын, оны бір бұлай атай берген мен дұрыс емес деп ойлаймын, сондықтан атай алмаймын мен енді оны. Семейге қатысты, Семей қаласында 2 жыл бойы қызметін сәтті атқарып келген автопарк, иә, қажетті қаражатты алмағандықтан соттың шешімен банкрот болып өзін жариялады, иә? Сот жариялаған. Ол бізге келіп түскен ақпарат, ол Семей автопаркінен келген. Егер де сот шешімі шыққан болса, сот шешімімен біздер оны дұрыс емес деп айтудан аулақпыз. Мүмкін ол кәсіпорынның өздерінде тағы бір манағы жіберіп қойған қателіктері, мүмкін бір документ жағынан сондай бар болар. Енді сондайлар қайталанбау үшін үкімет жағынан дұрыс қадағалау керек, мына әкімшілік жағынан деген сияқты, сол бізде бағытты айтып отырамыз. Жергілікті атқарушы органдардан дұрыс қадағалау болу керек. Көп рахмет өздеріңізге, бүгін студиямызға келіп пікір білдіргендеріңізге алғыс айтамыз. Біздің де, біздің арнаның да басты мақсаты ол кәсіпкерлерді қорғау және құқығын қорғау және кәсіпкерлерге қолдау көрсету. Сондықтан өзіңізге осы мәселенің көтеріп келгеніңіз үшін алғыс айтып, осы мәселенің шешілуіне
бізде атсалыстық деп сенеміз. Я лайым шешілуіне мүмкіндігінше бізде атсалысамыз. Болашақта да, егер бізді көріп отырған көрермендеріміздің арасында ел ордамызға келіп, көлік жүргізушісі болам деген азаматтар болса, онда біз сіздерге көмектесіп, жұмыс, жаңа жұмыс орындарымен қамтамасыз етуге дайымыз. Рахмет. Ардақтаған өздеріңізбен келесі кездескенше қоштасамыз, ал сөз кезегін Дима өзіңізге беремін. Спасибо, Мира.